Kişinbegi Serke hastalıqını qaytalab şabulga şıqqan sat. Çok başında dur olan. Yedir aşağı, dur aşağı yanına. Aldırma, aldırma. Akbergen, ay. Dur aşağı yanına. 8-ci nömerdeki Molbergen Nursultan'ını şambulanı. Ana eğer doğru parçamıştı. Oğuzuncu nömerde Şıpkent kalası oyuncusu bana gel. Bağırcan'ın arasında bana çekmeyecek. Aranızdaş bana. Koyunca Savaşkan'ı. Bağırcan kötürücek kasattırı. Baydibek Avdağ'ına Abılay'ga verip nedir birinci nömerde oyuncuға. Yıllar ıstadın aynalayın. Ede жүрген сәт. Serke oyunu. Ortada çekmeyecek. 8-ci nömerde Şıpkent kala Moldabergen Nursultan menen. 2-8 mana. Baydibek Avdağ'ını Bağırcan Şabandozdың arasınдағы mını çekmeyecek. Bağırcan'ın aslında kokas qarаңызdaş mana. Geldi baba. Nursultan mana Şıpkent kalası 8-ci nömerli oyuncu Nursultan mana Serkeni takımga basıp alıp mana şabulga şıqqan sat. Diktir, arka diktir. Serke Ali'den Nursultan'ın oyunun ayaktalığına 1 minut vakit kaldı algaçkı kezen. Serke tutup kaldı. İkinci nömerdeki bana Baydibek oyuncusu Mahmut İkinci nömerli oyuncu Beş minutluk uzunuz. Жалпы мынау біз Қазақстан Республикасының ұлттық және ат спорт түрлері орталығы бар. Республикамызда жаңа комитетке қарайтын. Сол жақта мемлекеттік жаттықтырушы ретінде мен арнайы келіп отырмын. Осы жарыстың деңгейін қарау үшін, байқау үшін. Жалпы Түркістан облысының шабандоздары дейміз, мына көкпар спорт, командалық көкпар жүйесі өте жақсы даму үстінде ғой. Бұл жерде қазір 12 команда қатысуда осы турнирге, облыстық ашық турнирге. Осы 12 команданың ішінде әр командада мысалы біздің ұлттық құрама командасының мүшелері ойнауда, өнер көрсетуде. Яғни жастар арасындағы ұлттық құрамадан және ересектер арасында ұлттық құраманың команданың ойыншылары осы әр аудандың өздерінің намысын қорғауда. Жарыс деңгейі өте жоғары деңгейде өтеді. Өйткені бұл өңірлерде Түркістан облысының өңірінде әр команда, әр федерация белгілі тұрақты түрде жұмыс істеп тұрғаннан кейін мынау жұмыстың нәтижесі деуге болады. Мінекей командалық көкпарда бұл өте тартысты өтеді деген жобамызда бар. Өзі тартысты өтуде, көріп отырмыз. Төрешілер де жақсы, республикамызға белгілі төрешілік етуде. Жарыс деңгейі өте жоғары деңгейде өтеді деп отырмыз. Бұл жерде енді жалпы Түркістан облысында облыстық чемпионатта өткен болатын. Енді мына биыл жылдық қорытынды есебінде турнир.
турнир өтуде. Енді бұл жарыстың жалпы мақсаты не? Мақсаты осы көкпардың командалық түрін бұқаралық спорт түріне айналдыру ғой жалпы мақсат. Мінекей. Міне Түркістан облысы осы жобаны, командалық жобаны жалғастыру мақсатында мінекей өздеріңіз көріп отқандай биылдық жылдық қорытынды есебінде болып отқан турнир. Сондықтан турнирдің деңгейі өте жоғары. Ат жөніңіз толық айтып жүрсеңіз. Байбуриев Нұркен Манапұлы. Кім? Байбуриев Нұркен Манапұлы. Байбуриев па? Байбуриев Нұркен Манапұлы. Нұркен, ол жүріс қандай дедіңіз? Ұлттық ат спорт түрлерінен Қазақстан Республикасының мемлекеттік жаттықтырушысы. Көтеріп серкені тақымға басқан сәт міне астындағы күрең қасқа El Chapo деген ат екен міне. Салым, ойынның 4-ші минутында есепті еселеп 4-1-ге жеткізген Шарлы үстен болуда. Ортада мені кіші шеңберіндегі серкеге қайта талат. Оны 2002 жылғы туылған бала мені. Шымкент қаласының мені номер 2-ші ойыншы Нұрғиса, Сұлтан Нұрғиса. Серкені мені кіші шеңберден көтеріп басып алып мені шабуылға шыққан сәт. Шымкент қаласының мені қорғаушылары үлкен мүмкіндік ашу керек осындайда. Жекпе-жек мені Қасқат пен Көкаттың бір-бірімен қараңыздаршы. Егелер мені шабуын жазға үлкен мүмкіндік бірімін елдар шабуынды серкені көтерген боласың әттеген май. Серке жерді бір екі. Мұна мен сөйлейші, мұна мен. Тумасы жаста болса бас болып мені қазіргі таңда Мега Агат компаниясы мені жауапкершілік шектеулі серіктестігінің мені басшы болып Әлішер бауырымыз атадан қалған мені ұлттық ойынымызды ұлықтап дәстүрімізді дәріптейік деген мақсатта мені ел намысы өздеріңіз білесіздер мені жаппай көкпар мені ер намысы болса бұл командалық көкпар ел намысы деп мені айтатындай болып өздеріңізге мені Түркістан облысы аралығындағы командалық мені көкпар өткізіп атқан жайы бір онда тілге тиек етіп отыратын боламыз. Қазіргі мені бірінші Шымкент қаласы менен Бәйдібек ауданының арасындағы тартысты ойынның куәсі болып атқан сәт есеп 4-1. Ойыны екінші кезеңнің 9-ші минутында жалғасуда Бәйдібек ауданының бірінші номердегі ойыншы Абылай Шабандоздың тақымында серке, мәренің басындағы қарбала сәт. Үлкен мүмкіндік мен осы жерде мені есепті тағы да ашуға. Абылай Шабандоздың тақымында серке, бірінші номердегі ойыншы. Мені тартысты сәт 10-ші номердегі ойыншы Аманжол қазанатқа мінген мені қазақтың барша азаматтары мені алдарыңызда өнер көрсетіп жатқан сәт мені құрметті барша жанкүйерлер Әлайдар Шабандоз мені Шымкент қаласы номер 7-ші мені шабуылшы Серке 7-ші номерді ойыншы мені Әлайдардың тақымында шабуылға шыққан сәт мені бұл қалай болар екен? Қарбала сәт
Serkali'de Aleytar Şabandoz'un takımında Salım. İkinci kezinin 12. minutunda esepti yeselip 5'te 1'ge jetkizgen 7. nömerdeki oyuncu Şanjarxan Aleytar. Ağlaş böğürlür dep жатырмын Nurlan ağamız. Jeke daramını kalgan saat Serke 12. nömerdeki oyuncu Serke oyun alan sırtına çıkıp ketdi. Ortadan qaytalandığını jekpe-jek. Yeldarmen Baydibek audаны 8. nömerdeki Bauırjanның arasındağı jekpe-jek. Құрметті қадірменді барша көрермендер, ел ағалары, мұны бүгінгі командалық көкпар ересектер арасындағы Мега Агат кубогының облыстық ашық турнирінің жеребе тартуының хаттамасына байланысты 4 топқа бөлінді. 12 команда 4 топқа бөлінді. Біз сіздерге хабардар ететін боламыз. А тобында бірінші Шардар ауданы, Сауран ауданы, Сайрам ауданы. Б тобында Шымкент қаласы, Түлкібас ауданы, Бәйдібек ауданы. В тобында Арыс ауданы, Сарыағаш ауданы, Отырар ауданы. Г тобында Қазығұрт ауданы, Ордабасы ауданы, Төле би ауданы. Ойынның аяқталуына небәрі 30 секунд уақыт қалды. Нұрбақыт 4. нөмердегі ойыншы Шымкент қаласының шабуылға шыққан сәт. Санаулы секунд, бұл қалай болар екен? Төреші уақыт. Міне құрметті қадірменді қонақтар. Есім Алишер, Рүстембек Алишер, Мегавайт компаниясының директоры болам. Қазіргі осы жасалып жатқан іс-шара ең алдымен үлкен мақсат бұл ата-баба мұрасын заманауи көкпарды дамытуға үлес қосу. Жалпы бүгінгі осы өткізіп жатқан жаңа көкпар бәсекесіне жалпы қанша өңірдің шабандоздары келіп қатысып жатыр. Жалпы бұл жарыстың жүлде қоры қандай болмақ, осы жайында айтыңыз. Жалпы жүлде қоры қазір 2 миллион теңге бірінші орын алған командаға, және де кубогымыз бар. Екінші орын алған командаға 1 миллион 250 теңге сыйақымыз бар, және де 750 мың теңге үшінші орын. Және де одан басқа 6 номинациямыз бар. 6 номинацияға ол үздік көкпаршы, үздік ат деген сияқты номинацияларға оған тағы сыйақы береміз. Сауран ауданы мен Сайрам ауданының арасындағы кезекті ойынның куәсі. Жалпы 12 ауданнан команда келді. Ол 12 ауданнан келіп, қазір бірінші ойындар өтіп жатыр. Алаңның сол жағынан келе жатқан Сайрам ауданы. Енді өзіміз аттың үстінде жүргеннен кейін көкпар спортын, көкпарды ұлағаттау біздің ол мақсатымыз. Әрбір қазақтың аманаты деп білем. Сол себептен осындай заманауи үлгіде командалық көкпарды қолға аламыз деп шештік. Енді жалпы алдағы уақытта жалғасын табу ма бұл жарыс? Бұл біздің бірінші жарысымыз емес, негізі. Бұдан алдыңғы жыл біз аудан арасында өткізген болатынбыз. Енді облыс арасында өткізіп жатырмыз. Бұдан бөлекте жалпы ниеттеріміз бар. Енді Алла сәтін салса, келесі жылға республикалық турнир өткізсек па деген ойымыз бар. Құдай қаласа. Бүгін Арыс қаласында үлкен турнир өтіп жатыр. Облысымыздың ересектер арасында командалық көкпардан Алишер деген бауырымыз жақсы көкпар ұйымдастырып, биылғы жылдың келесі жылға іріктеу ретінде өтіп жатыр. Бұл жерде ересектер болғанменен арасында жастар арасындағы балдарымыз да бар. Себебі келешегі біздің облысымыздың намысын қорғайтын командаларға бәрібір жастарды араласу керек. Қазір енді өзіміз айта кетейік дегеніміз 12 команда қатысып отыр. 12 команда 4 топқа бөлінген. Ол енді өте мықты командалар келіп тұр. Себебі әр группада 3 командадан бүгін ертең ойнап, ертең құда қаласа ақтық кездесулермен бітеді деген ойдамыз. Қазір мынау
айта кететініміз Ордабасы ауданы жақсы, Түлкібас ауданы жақсы, Қазығұрт ауданы, тағы да мынау осы Арыс қаласының командасы, Шардараған барлық команда жақсы жасақталған. Енді бұл жерде айта кететініміз мынау ересектердің арасындағы біздің жарысымыздың көңіл толтыратыны, осы жарысқа жақсы дайындалып келген барлық команда кешегі жеребекке дейміз ғой, жеребекке де өз командаларын таңдап бүгін басталып кетті. Ойын өте тартысты өтіп жатыр. Бірінші ойынды Бәйдібек ауданы менен Шымкент қаласының командасы ойнады. Ол жерде Шымкент қаласы өзінің басымдылығыменен жеңіске жетті. Кейін Сайрам ауданы менен Сауран ойнап жатыр. Қазір келесі ойын Түлкібас ауданы менен Бәйдібек ауданы ойыны болады. Бұл жерде өте қызықты тартысты ойын қазір мынау 4-ші топта болады. Бұл жерде себебі мықты белді командалар Түлкібас, Қазығұрт ауданы, Төле би ауданы, Ордабасы ауданы. Бұл үшеуі де өте мықты команда. Осы жарыста 1-ші, 2-ші, 3-ші орынға еленет деген командалардың бірі. Өте қызықты тартысты ойын болады. Қазір өздеріңіз көріп тамашалайсыздар. Өте жақсы, керемет дайындалған. Осындай азаматтарымыз болса, себебі ойын алаңын бәрін дайындап, жақсы атсалысқан барлық командаға кешелі бері жай дайындаған барлық команда кеше келіп жайғасып, бүгін жарысқа сақадай сай болып шықты. Жақсы, өте керемет. Осы сияқты азаматтарымыз көбейе берсін. Жалпы ойыңыздан шығып жатыр ма? Осы жайында кеңірек айтыңыз. Енді бір бүгінгі жарыс өте маңызды. Сөзім басында Мега Арт компаниясының ұжымына және оның басшысына үлкен рахмет айтқым келіп жатыр. Бүгін енді осы өз көкпарымызды, ұлттық құндылығымызды енді соны ұлықтап, насихаттау мақсатында осындай команда жүйеде Арыс қаласында, Арыс орталық атшабарында осындай жарыс өткізіп жатыр. Бүгінгі жарысқа 12 команда келді. Енді бұл ереже бекітілген қауымдастықта сол ережемен өткізіліп жатыр. Енді мақсат деп жатырмыз, мақсаты осы өзіміздің облысымыздың жақсы дарынды спортшылармен жаңа сайгүректерді анықтап, келесі жылғы үлкен байрақты додаларға дұрыс өнер көрсетіп, жаңағыдай осы көкпарымызды ары қарай қызықты өткізуіне үлкен әсері бар. Сіздің ойыңызша енді қай өңірдің жаңа шабуылшылар осы неде ойын барысында мықтылықтан енді олай бөліп жарап айта алмаймын, себебі әр ауданның өздерінің мықты іріктеліп әкелген шабандоздары өнер көрсетеді. Енді бағы мен бабы жанғандар деп айтамыз. Бүгінгі сәтін салып жатса, біз енді мен ойлаймын, Сайрам ауданы, Қазығұрт ауданы, Түлкібас, Төле би осы командалардың өзі ертеңгі жүлде орындарда ие болады деген ойдамын. Жақсы рахмет. Қайталап жекпе-жек 5-ші номердегі мына Сайрам ауданының ойыншысы Жамалбеков Арман міне серкені көтерген болатын. 7-ші номердегі Сайрам ауданы Керме міне қолдан қолға өсіп жатыр серке Кермеде. Сәт міне Сайрам ауданының 7-ші номердегі ойыншысы Жарменов Миржан. Салым есеп емес. Бек Оразалының тақымында серке көтеріп басып мені шабуылға шыққан сәт. Мәренің мағындағы қарбалы сәт бұл. Ортада ойын жаппай түрде өз жалғасын табады. Сайрып басты мені. Бек Оразалы мені шабуылшының тақымында серке. Салым есеп емес. Осымен мені 3-ші рет ауданның арасындағы тартысты ойынның куәсі болудамыз. Серке әлі де жерде. Есеп 4-0. Сайрам ауданының мерейі үстем болуда. Сауран ауданының шабуылшылары көтеріп мені серкені тақымға басты. 6-ші нөмірде Қордабай Заңғар серкені тақымына басты. Шабуылға шыққан сәт мені бір салбысы мүмкіндік. Мені тартыс. Қабат деген
Dayım bolыңыздар. 3-ші номердегі Болысбек Омарбек Сайрам ауданы, 5-ші номердегі Сауран ауданының ойыншы Алекбар Бегарстың арасындағы жекпе-жек. Әлайттар мына Алекбар Бегарыш мына шабандоздың тақымында кетті. Серке Сауран ауданының шабуылшысы мына. Бөртенің қолына жөнді білінбей қалды. Сауран ауданының 2-ші номердегі ойыншысы, 4-ші номердегі ойыншы Жарылқасын Мұхамеджан мұны Көгатпенен мұны шабуылға шыққан сәт. Мұны Көгаттың кетсі мұны Сауран ауданның мұны. Қабәті ойын арғарай жалғасады мұны Сауран ауданның. 5-ші номердегі ойыншы Сауран ауданның Алекбар Бегарыс мұны көтеріп тақымына басқан еді. Серке ойын алаң сыртына шығып кетті. Ортада қайталап жекпе-жек. Не деген тартыс мұны? Резби менен басып мұны. Ерзайын қабәт деген ай. Серке Төлеби ауданның мұны ойыншылары Серкені көтеріп мұны Абумирамбек мұны Серкені көтерген болатын. Абдумирамбек мұны мұны жастар арасындағы чемпион Абдумирамбек қолға шыққан сәт. Қалай болар екен ендігі кезекті мұны жетті. Салам! Ойынның 7-ші минутында есепті еселеп мұны теңестірген. Әзірет мұны Сәлеттің балдары Серке 7-ші номерді Төлеби ауданының Нұрбек пен 2-ші номерді Асланбектің арасындағы жекпе-жек. Асланбек мұны Серкені көтеріп тақымға басып шабуылға шыққан сәт. Астындағы мұны қасқатпенен қасқайып басып мұны мәренің маңынан өтті. Қалай болар екен енді мұны? Төлебиліктік жігіттерді мұны барып жатқан сәт. Салам! Ойынның 9-ші минутында есепті еселеп 2-1-ге жеткізген Асланбек Сайдулла. Серкеге қайталап талас мұны. Әзірет мұны Серкені көтерген әді мұны Айбек. Айтос бір 12-ші номерді Қазығұрт ауданы Қуаныш Бақытбек көтерген болатын. Серке алаң сыртына шығып кетті. Ортада жекпе-жек. Мені баршасы арқаланып жігерленіп тұрған біз байқап атқан жайымыз бар. Қазығұрт ауданы мен Төлеби ауданының арасындағы жекпе-жек 6-ші номердегі Қазығұрт ауданының орынбасар Мирас мұны шабуылшы көтеріп Серкені басты. Ақпаев Жорабек мұны шабуылға шыққан сәт. Қасқатты мұны. Салам! Ойының 11-ші минутында есепті тағы да еселеп 3-1-ге жеткізіп отқан Ақпаев Жорабек.
Қалды міне ойындар қарай өз жалғасын табады. Төле Билік 7-ші номерде Нұрбек Шабантоз міне самесіндайда қалай болар екен енді. Әзіреттің арасындағы міне қазақтың нағыз тақымкеш жігіттер ағайын. Aslanbek məni көтерген болатын Серкені қасқатпенен мені басып қайталап шабуылға шыққан сәт Қазығұрт ауданы мені Қазығұрттың жанкүйерлері қошеметтеп отпаймыз ба? Мені Aslanbek Сейдулла қасқатпенен қасқайып шықты мені. Қалай болар екен? Маренің мағына мені ататтары латып, теріп мені айдап келе жатқан сәт. Бұл қалай болар екен енді? Ойынның аяқталуына 1 минут уақыт бар. Aslanbek секундын санап мені бастырып атқан жайы бар атқа мені. Жекеттарға шығуға үлкен мүмкіндік мені қалай болар екен мәренің басындағы қарбалас сәт. Төле Билік мені Шабандоздардың мені қорғанысы қараңыздар шағайындар. Келіп тұрған Aslanbek'ті мәресіне әлі жақындатпай жатқан жайы бар. Сонда да кімнің айласы күшті? Қазір көрейікші осындайды. Aslanbek тастады. Салам. Қазығұрт ауданының мені мерейі үстем болып осы ойында жеңіске жетіп атқан жайы бар. Мені құрметті ағайын, ойын біткеннен кейінде мені біз қол алыстырамыз, оны өздеріңіз білесіздер. Бұл мені келесі ойында 4 көзіміз түгел аман есен кездесейік деген мақсатта мені құрметті ағайын. Алаңда қарсылас команда болсақ та өмірде басқа күндерде қарсыластығымыз болмасын деген ниетіміз бар ағайын. Бәрекелді. Жақсы ойын көрсеттіңіздер. Шардара, Түлкібас, Төле Би, Қазығұрт, солай тұрыңдаршы. Бірінші Арыс Мега Арыс компаниясының Түркістан облыстық турнирі өздерінің ересектер арасында көкпардың ашылу салтанаты. 12 команда қатысып отыр, міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, параттырген жаттықтырушы. Арыс қаласының командасы міне алдарыңызда. Ордабасы командасы. Түлкібас командасы. Сайрам Төле Би аудан. Сендер тоқтап команда алғарай айланып кете беріңдер. Кете бер, Серік кете бер, Серік алдыға. Арғы басқа барасың. Дұрыс, Серік жүре бер, Серік жүре бер. 6 команда өтіп тоқтаймыз, 6 команда. Болды, Серік. Осы жерден айлана беріңдер. Ордабасы командасы, Шардара командасы, Қазығұрт командасы. Отырар командасы, Бәйдібек ата командасы ауданының, Сауран командасы. Құрметті спортқа қатысушы спортшылар, құрметті қонақтар, Мега Арт компаниясының ересектер арасында көкпардан облыстық турнирді келіп өздеріңіз мата. Арыс ауданының көкпар федерациясының президенті Абдулла ағамызға береміз. Ардақты Түркістан облысының командалық көкпарынан
үлкен жарыс өткізіп отыр. Бұл үлкен жарыстың бас себептері, бас ұйымдастырушысы Мега Агат компаниясының мінеке Әлішер деген ініміз мінеке бірінші емес екінші рет осы турнирді өткізіп отыр деген. Бұның ішінде атап айтқанда командалық көкпарға деген елдің сүйіспеншілігі, көзқарасы, қолдауы өте жоғары болып отыр. Соны бір белгісі деп білеміз. Көкпарда кейінгі жылдары қолға алып, мемлекеттің өзінде деңгейінде үлкен деңгейді көтеріп, соны қолдап жатқан жағдайы бар. Сондықтан мінекей ары қарай өрлеп, өз жалғасып келе жатқан жағдайы бар. Біз үшін үлкен қуаныш бұл. Соны бүгін мінекей мынау Мега Агат компаниясының өткізгенде бұл бір келешекте елде, жерде, оңтүстік өңірінде өзімізде көкпар өте дамып, ары қарай жалғасын тауып, қолдаушыларға еге болып жатқан бұл осындай үлкен көп жиналған, көптеген жәндегі мынау келіп отыр барлық жерден, облыстың барлық командалары келіп отыр мінекей. Осыны Құдай қаласа Үрматында көкпаршы Атшабарда осы дәстүрге айналдырып, осы бүгінгі жарыстарымызды жалғастыруға өзінің уәдесін беріп отыр. Жарыс жалғасын таба берсін, осындай жарыстарымыз көп болсын мінекей. Бүгінгі мынау үлкен Түркістан облысының командалық көкпарының жарысын ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Қонақтар, жарысқа қатысушы құрметті қонақтарымыз, келесі сөз Астана қаласынан келген Қазақстан Республикасының мемлекеттік жаттықтырушысы. Әрқашанда осы көкпар қазақтың ұлттық дәстүрін, ұлттық құндылықтарын жоғары бағалап келе жатқан өңірдің бірі. Мінекей осы елдің азаматтары осынша қолдау көрсетіп, демеп, осындай шара өткізіп жатқандарына мінекей министрлік тарапынан, мәдениет және спорт комитеті тарапынан үлкен қолдау ары қарай табады деген сенімдеміз. Мінекей сол сәлемдемесі мінекей Әлішер бауырым сізге арнайы спорт және дене шынықтыру істер комитетінің тарапынан республикалық ұлттық және ат спорт түрлері орталығының атынан алғыс хатымызды тапсыруға рұқсат етіңіз. Құрметті Әлішер Мұратова, ұлттық спорт, ұлттық құндылықтарды сақтаудағы қайнар көзі, елімізде ұлтты сақтауға, ұлттық спорттың дамуына сүбелі үлес қосып жүргеніңіз үшін алғыс білдіремін. Алдағы уақытта да ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуде аянбай еңбек ететініңізге сенім білдіре отырып, деніңізге саулық, отбасыңызға амандық тілеймін. Құрметпен ұлттық және ат спорт түрлері орталығының директоры Сәбитов Бағдәулет, Астана қаласы, 2022 жыл. Құтты болсын. Мінекей шабандоздар, осы турнирімізді жақсылап, аттарыңыз сүрінбей, шауып алуларыңызға тілектеспін. Төрешілі мырзаларға әділдік тілейміз. Күшті жеңіске жету керек. Құтты болсын барлықтарыңызға. Келесі сөз осы жарыстың бас төрешісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушы, ұлттық спорт түрлері, Түркістан облысының ұлттық спорт түрлері мектебінің директоры, Түркістан облысы көкпар федерациясының президенті Ғани Ахметбаев мырзаға береміз. Ассалаумағалейкум, қадірменді атсүйер қауым, құрметті бүгінгі
ересектер арасында көкпардан мега арт кубогының жарысына қатысушы шабандоздар, атбегілер, жаттықтырушылар және төрешілер, бүгінгі осы жарысымыз баршамызға құтты болсын. Енді өздеріңіз білесіздер, бұл жарыстың үлкен мәнінде, мағынасы да үлкен зор, себебі алдағы жылғы үлкен додалы байрақты жарыстарға Түркістан облысының намысын қорғайтын сондай шабандоздардың тізімдерін алып, және сәйгүліктерді анықтап алатын жарыстардың бірі. Және де біздің осы қасиетті көкпарымызды ұлықтап, насихаттайтын турнир. Енді әрине осы турнирді ұйымдастырушы Арыс қаласының азаматтары, оның көкпар федерациясының президенті Абдулла ағамызға және бір топ осындағы азаматтарға сіздердің аттарыңыздан, өзінің атымнан алғысын шексіз. Әрине Мега Арт компаниясының бас директоры, бүгінгі жарыстың кубок турниріміздің бас демеушісі Алишер Мырза, сізге үлкен алғыс. Енді сіздің ұлтжандылығыңызды екенін, және де мына жас болсаңыз да кәсіпті жақсы меңгеріп, елге қызмет жасап, қала берді, сонша азаматтарға жұмыс беріп, осындай деңгейге жетіп атқаныңызға біз өте қуаныштымыз. Алдағы уақытта да сіздің даңқыңызға арта беруіне, несібеңіз мол болып, деніңіз сау болып, осындай біздің ұлттық құндылықтарымызды қадірлеп, насихаттап жүреді деген ойдамыз. Сізге мың алғыс. Енді осы өзінің атынан, федерацияның атынан алғыс хатымды табыстауға рұқсат етіңіздер. Құрметті Рүстембек Алишер Мұратұлы, сіз басқарып отырған Мега Арт ұжымының ұйымдастыруымен бүгінгі іс-шараңыз ұлттық ойын көкпарымызды ұлықтау деп білемін. Сіздің бұл игі бастамаңыз Түркістан облысының тұрғындары үшін үлкен өнеге, ұлттық спортымызға қолдау. Ісіңізге сәттілік тілей отырып, ата-бабамыздың мирас болған қасиетті көкпарды дамытуға үлесіңіз үшін шынайы алғысымызды білдіремін. Сізге және отбасыңызға амандық, берекелі табыс тілеймін. Сіздердің рұқсаттарыңызбен. Енді өздеріңіз білесіздер, бұрыннан келе жатқан өзіміздің салт дәстүріміз бар. Ел билейтін, елге датын айтып, елдің намысын, елдің мұқтажын осындай көпшіліктің арасында өзінің насихатты, ақылды ой пікірін айтатын азаматтарға арнайы осы қамшы беріледі. Осы қамшыны сізге табыстаймын. Алдағы уақытта да әр уақытта биіктен көрініп, ұжымымыз Қазақстан еліміз бүкіл әлемдегі ең мықты мекемелердің қатарына бола беруіне тілектеспін. Мына арнайы сізге қамшы. Қошемет қолдау көрсетіп қойыңыздар барлықтарыңыз. Қадірменді спортшылар, бүгін енді ағамыз айтып кетті ғой, бағы мен бабы жанғандар жеңісті болсын. Аттар басшысы Рүстембеков Алишер Мырзаға береміз. Ассалаумағалейкум, жиналған қауым, батырлар, қош келдіңіздер. Әуелі Алла, одан кейін мынау сіздердің арқаларыңызда осындай іс-шара өтіп жатыр. Елге қызмет ету білімнен емес, мінезден. Бұл жасалып жатқан іс-шара ең алдымен еліміз үшін, осы ұлттық спортымыздың құндылықтарын дамыту үшін жасалып жатқан іс-шара. Және де ең алдымен осы іс-шараға өзінің батасын беріп, өзінің ризашылығын беріп отырған менің әкем бар. Сол кісіні ортаға шақырып, сол кісіге алғысымды айтқым келеді. Жігіттер, Қажы Мұрат әкем шақырыңдаршы, бағдолет. Қошемет қолдау көрсетіп қойыңыздар. Алишер Мырзаның әкесі келе жатыр. Қазір бәрі менің атымда атап жатыр. Негізі менің артымда тұрған осы кісінің батасы, осы кісінің ризашылығы
Құдай қаласа міне осындай керемет көкпар турнирі өтіп жатыр. Еліміз дами берсін. Осы орайда пайдалана отырып, әкеме шапан жауып, ат мінгізсем деген ниетім бар еді. Жігіттер. Қошемет қолдау көрсеттіңіздер, қошемет қолдау. Барлықтарыңызға осындай той шығысты болсын. Барлықтарыңыздың ұлдарыңыз болса, Әлішер сияқты азамат болсын міне. Атты алып келдер, атты. Asıqlanızdır jaylı. Jay, muzikanı jay qoy. Mene, Әлішер бауырымызға рахмет. Осындай турнир жасап, барлықтарыңызды шақырып осы жерде мықтан іріктеп, одан қалса әкесіне ат мінгізіп шапан жауып отыр. Қошемет қолдау көрсетіп қойыңыздар. Ниет қылыңыздар, барлықтарыңыздың ұлдарыңыз Әлішер сияқты азамат болсын мені. Осы батамды алғаннан кейін кереметтей жарысты ұйымдастырып беріп отырған Түркістан облысының көкпар федерациясының президенті Ғани Ахметбаевқа алғысымды айтқым келеді. Сізге Алла разы болсын, бір ауыздан осындай керемет жиынды өткізіп бердіңіз. Бұл да сіздің елге деген қосқан үлесіңіз, ол еңбек біздің тарапымыздан ескеріледі. Сол себепті сізге де шапан жауып, сізге де бір ат мінгізгіміз келіп жатыр. Иншалла. Ал аттарыңыз құтты болсын Ғаниге. Түркістан облысының көкпар федерациясының президенті Ғани Ахметбаев мырзаға шапан жабуда міне. Ат мінгізуде. Құдай қаласа осы облысымыздың мықтылары анықталып, ертең Қазақстан Республикасының чемпионатына дайындалады деген үміттеміз осы балдарымыз. Ал шапан құтты болсын Ғаниге. Ат құтты болсын. Ал Әлішер бауырымыз рахмет саған. Мың алғыс, Құдай қаласа мені жарыста сәттілік бәріне. Ал Ғаниге атыңыз құтты болсын. Әлішер сияқты азамат көп болсын дейін. Қошемет қолдау көрсетіп қойыңыздар мені. Түркістан облысының көкпар федерациясының президенті Ғани Ахметбаев мырзаға Әлішер бауырымыз ат мінгізіп жатыр. Баршаларыңызға үлкен рахмет. Алла разы болсын. Алға Қазақстан! Одан кейін осы ауылдың құрметті азаматы Абдулла көкеме де бір шапан жауып қойын. Ой, рахмет мені. Арыс ауданының көкпар федерациясының президенті белгілі Абдулла ағамыз. Өздеріңіз білесіздер, талай жаппай көкпарларда ат шаптырған Арыс ауданының құрметті азаматы, Арыс ауданының көкпар федерациясының президенті Абдулла ағамызға да мені шапан жауып жатыр. Рахмет. Бүгін бір енді ерекше сәтті күн болды. Облыстың әкімі келді. Мына Садықбек ағамыздың 100 жылдығы болды. Бүгін мінекей үлкен мына жарыс болып жатыр. Қараша айы қасиетті жұма сәтті күн. Қуаныш кернет көңілдің мынау шаттығын беретін бүгін салым мол деп көкпардың қазақтың мынау танытып жатыр мәрттігін. Жиналған барлық халықтың бүгін көңілі шат. Бұл көкпар бізге атадан қалған аманат. Осынша көпке ас беріп Құран оқытқан кәсіпкер жігіт Әлішер қандай азамат. Қазақтың мынау қанға сіңген көкпары. Жиналып жатыр палуандар мықты аттары. 40-тағыдар мың дуэлі бар деген, баталы көптен бастады үлкен көкпарды.
Salın bol eken palvanдар bәрін salınдар, ағадал шауып доlanı жарып алдыңдар. Жылымыз бейбет, еліміз тиіс көп әргезді, ақ тілегімді ауылға айта барыңдар. Тамаша қызық бір үлкен көкпар көріңдер, қуаныш ортақ тек қана тойға келіңдер. Өлерсе болмас, байымас тірі дегендей, өткенге иман, тірге бата беріңдер. Елімде тиістік береке бірлік көңіл жай, бұл нағыз спорт, дамыстың көкпар осындай. Арнау сөз айтып ақ бата берген баршаға сарарық ауы, қажатаң мен балғынбай. Мінеки. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi Kudaya тілегімізді қабілет, өмірімізді кәмілет, дозақтан сақта, қанғалықтан сақта, парақор соттан сақта, кірісуме жуыстан сақта, ынтымақшы туыстан сақта, қара жүрек батылдан сақта, көк долы қатыннан сақта, кеудесін керген келінен сақта, мезгілсіз келген өлімнен сақта, жаңбырсыз шаңнан сақта, Құрайқай даңынан сақта, жастарында әдеп жоқ, қарттарында сәлем жоқ, Алла осында абыройсыздан сақта, халқымды даласымен сақта, елімді даласымен сақта, сәбиді анасымен сақта, атаның аласымен сақта, жаудың саласымен сақта, ағайынның аласымен сақта, тіліңді білмегеннен сақта, тіліңді күрмегеннен сақта, арыңды аттағаннан сақта, arın dattağına çakta, namus tattağına çakta, şaratı şahınızda Allah kudret, os köpnekler ataların akbatasını Allah özü kabiliyet emeyin. Amin, айтқаныңыз келсін, Құда қаласа. Біз кішкене шатасып қалған екенбіз. Міне Әлішер мырзаның ағасы Аймахан ұлы Пердехан көкеміз міне енді өздеріңізге бір тілек айтып кетеді, содан ары қарай жарысымызды бастаймыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көкпаршылар қауым, құрметті атбегілер мен палуандар. Қазақтың ұлттық ойыны Құда қаласа жолыққанша дейміз, бірақ қазір төрешілер мына жерден былай қарай команда былай шықсаңыздар, мына жерден былай шығыңыздар. Жарыс алаңына Түлкібас ауданы менен Бәйдібек ауданы, бірақ қалған команданың бәрі мына жаққа асқа өтеміз.